коронавирус бойынша елде ахуал күрделене түсті алматы қаласы қызыл аймаққа кірудің аза қалдында тұр жағдайдың өршуіне тұрғындар мен дәрігерлердің қауіпсіздік шараларын сақтамауы себеп осылай деген мемлекет башысы мекеме аралық комиссияның жұмысын күшейту қажеттігін айтты Сонда ақ COVID-19 ғарсы қарсы вакциналау және ревакцинация науқанын күшейтуді тапсарды. дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша коронавирус жұқтырғандар көбейіп келеді соңғы екі аптада науқастардың саны отыз пайызға артқан ревакцинация науқанын жандандырған жөн бұл жұмыста ешқандай асыра сілтеу болмау керек шағын және орта бизнестің мүддесін ескерген абзал денсаулық сақтау министрлігі өткен тәулікте қауіпті дертті мыңнан аса адамның жұқтырғанын хабарлады бұл соңғы үш айдағы антирекорд сырқаттанудың ең көп дерегі елордада алматы мен шымкент қалаларында тіркелген жалпы пандемия басталғалы әндеттің ілмегіне 1 миллион 300 мыңнан аса адам ілінген қазір ауруханада жатқан 14 төрт -на науқастың жағдайы ауыр бір емделушінің өмірі қыл үстінде тағы бір науқас өкпені жасанды желдету құрылғысына қосылған сондай ақ елдің бас санитарлық дәрігері келесі айда күніне төрт мыңға дейін ауру тіркелу мүмкін екендігін айтты сондықтан әр азамат өз денсаулығы үшін сақ болуы керек дейді